Ассалаумағалейкум, көрермен. Маңғыстау арнасы өз жұмысын жалғастырады. Эфирде менің құқығым бағдарламасы. Бүгінгі хабарымыздың тақырыбы Маңғыстау облысында жас проект жобасы бастау алды. Ал енді менің сұрақтарыма жауап беретін спикер Мағдатов Наурызбек Серікұлы, Маңғыстау облысы мәслихатының депутаты. Наурызбек, қош келдің. Қош көрдік. Енді алдымен осыны аталмыш жоба туралы айтып берсең, ол жоба кімдердің қолдауымен жүзеге асып жатыр? Қайдан шыққан идея? Біріншіден жас проект жобасының бастау алғандығы туралы қуанышпен хабарлағым келеді өңір жастар үшін. Аталған жоба Қазақстан Республикасы үкіметінің арнайы жастарды қолдау тетігі бойынша жүзеге асырылуда. Аталған жоба жас проект жобасы бұрын жастар арасында жүргізілген тәжірибесі бар жоба болғандықтан үкімет соны ескеріп, арнайы ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің тапсырысы негізінде азаматтық бастамаларды қолдау орталығы оператор мекемемен және біздің мен басқаратын Түпқараған жастар қоғамдық бірлестігі деген ұйым осы облыста осы жобаны жүзеге асыруда. Жас проект жобасының негізгі мақсаты жастардың әлеуметтік осал топтарын қолдау. Ең басты бізге қойылған мақсаты одан кейін жастар бастамаларына қолдау білдіру, жастарды қандай да бір жаңа ортаға қоғамдағы мәселелерді шешуге бағытталған. Жас проект жобасы жалпы Қазақстан Республикасының 6 облысында жүргізілуде, пилоттық жоба есебінде. Соның ішінде біздің Маңғыстау облысы 6 облыстың ішіне кіреді. Біз осы жобаның аясында өңірдегі 18 бен 28 жасқа толған жастарға 1 миллион теңге көлемінде арнайы қаражат беретін боламыз. Яғни сол 1 миллион теңге мемлекеттік грант қой. Сол гранттың негізінде олар өздерінің әлеуметтік жобаларын немесе бизнес жобаларын бізге ұсынып, соны осы өңірде 3 ай жүзеге асыратын болады. Жобаға өтінім бүгін бастау, жобаға өтінім қабылдау бүгін басталды. Біз түстен кейін Маңғыстау облысы орталық коммуникациялар бөлімінде облыс әкімінің орынбасары Ұлықбек Серікұлымен бірге арнайы брифинг өткіздік осы жобаның басталғандығы туралы. Және алдағы жоспарымыздың негізінде біз осы 26-сынан бастап 10 тамызға дейін жалпы жобаның қабылдау уақыты. Осы уақыт аралығында осы Маңғыстау облысының барлық қала мен аудандарында және ең шалғай деген ауылдарды қамти отырып жастарға түсіндіру жұмыстарын жүргізетін боламыз. Жобаның басты мақсатын жаңа айтып өткендей, біздің беретін 1 миллион теңге қаражатымыз ол үлкен бір қандай да бір жобаны, бизнес жобаны, әлеуметтік жобаны жүзеге асыруға жетпеуі мүмкін, бірақ бұл бастама ретінде, как стартап бизнес ретінде жүзеге асыруға жастар үшін жаңа мүмкіндік, соны пайдалануға мен облыс жастарын шақырамын. Ал енді біздің жастарымыздың тәжірибесі қалай? Бұрындары осы жоба жүзеге асырылды ма? Жалпы жас проект жобасы дүниежүзілік банктің демеушілік қолдауымен білім және ғылым министрлігінің жастар корпусын дамыту мақсатында бұрын жүргізілген. Қазақстанның барлық облысында, оның ішінде біздің Маңғыстау облысының жастары белсенді қатысты. Қазіргі уақытта осы жобаны жүзеге асырып, кәсіп тауып, белгілі бір деңгейге дейін көтерілген біздің облысымызда жастарымыз бар. Ол туралы ақпаратты, қандай жобаларды бұрын жүргізгенді, қандай бағыттарды қамтығандар осы жас проекттің өзінің арнайы сайты бар. Сол сайттың ішіне кіріп танысуға болады. Енді жастармен бұрыннан жұмыс жасап жүрсіз ғой, тәжірибеңіз де бар. Көбіне жалпы қандай жобалар ұсынылады? Жастармен мен 2014 жылдан бері жұмыс жасаймын. Осы ұйымды да 2014 жылдан бері басқарамын. Жалпы жастар көбінесе білім беру, әсіресе Маңғыстау облысында қоршаған ортаны қорғау, экология қатысты жобаларды ұсынады біздің өңірімізде. Осы жобаларды ұсынуда біз алдыңғы орындардамыз. Одан кейін әлеуметтік әлсіз топтарға көмектесу, халықтың қандай да бір әлеуметтік мәселелері немесе жергілікті жерде қоғамдастықтың мәселесін шешуге біздің жастарымыз белсенді. Әсіресе мына біздің тәжірибемізде бар, Түпқараған ауданында қоғамдық кеңестіктер деген жоба бар. Ол жоба осы жергілікті қоғамдастық, яғни ауылдың жастары бірігіп, өзінің ауылында белгілі бір проблеманы шешуге болады. Инфрақұрылымды дамыту бойынша бізде мысалға өзіміздің тәжірибемізде Форт-Үшинг қаласында жастар аллеясы деген жобаны жүзеге асырдық. 2 жыл көлемінде бастапқы уақытта бірінші арнайы аумақты қоршадық. Келесі жылы сол жерге воркаут дейді ғой, жастардың кешкілік уақытта спортпен шұғылданатын орын ретінде. Осындай біздің тәжірибемізде бар. Жаңағы қауымдастықтың проблемасын шешу, немесе балалар ойын алаңын қалпына келтіру, мектептерде қандай да бір ғимараттарда арнайы кабинеттерді ашу деген сияқты. Ал бұл жас проект жоба, біздің қазіргі жүргізіп отырған жобамыз, бұл қоғамның әлеуметтік әлсіз топтарына мүмкіндік беретін жоба. Яғни оның ішінде 4 санат бар бізде бекітілген, тіркелген жұмысы жастар. Бұл жерде айта кету керек, мен жұмыссызбын деп айтқанмен, бірақ сіз арнайы жұмыспен қамтуға немесе еңбек.кз сайтына тіркелмесеңіз, онда сіз жұмыссыз жас ретінде есептелмейсіз.
бірінші арнай осы еңбек биржасы деп аталады, сол жерге барып, сіз жұмыссыз екеніңізді өзіңіз растау керексіз, базаға тіркелу керексіз, одан кейін сіз өзі жұмыссыз ретіндегі статус таласыз. Төрт категорияның біреуі осы тіркелген жұмыс адам ретінде мәртебесі бар жастар, екінші аз қамтылған отбасылар тұратын 18-29 жастар алғандағы жастар, жетім балалар және мүгедектер, үшіншісі мүгедек баланы тәрбиелеп отырған ата-аналар, жас ата-аналар, төртіншісі алтын алқа және күміс алқалар мен марапатталған көп балалы аналар мен көп балалы отбасылар. Бұл біздің әлеуметтік осал топтағы, яғни нит категория деп айтамыз ғой, сол топтағы жастардың осы жобаға қатысуларына болады. Және қандай да бір жас болуы мүмкін, мысалы Түпқараған ауданынан тұратын белгілі бір белсенді жас болуы мүмкін, осы жобаға қатысқысы келеді. Ол үшін бізде 16 бағыт бар. Білім беру, қоршаған орта, қоғамдық келісім, жаңа айтып өткендей, сол бағыттың біреуін таңдайды, және соған бір әлеуметтік жоба ұсынады. Сол жоба бойынша сайтқа өтінім қалдырып, жобаны жүзеге асыруына болады. Және біз басымдықты осы, егер нит категорияға жатпайтын жас, осы 16 категорияның ішінен, 16 бағыттың ішінен бір жобаны алса, сол жобаға өзінің жобасын жүргізетін болса, жаңа гранттық жобасын, ол әлеуметтік әлсіз топтардың, мысалға балалардың тегін оқытуы мүмкін біздің грант арқылы. Немесе жұмыссыз жастарға белгілі мамандық игеру үшін қысқа мерзімді курс оқытуы мүмкін, сөйтіп өзінің жобасын жүзеге асыруға болады. Ал әлсіз топтағы жастар төрт категория бойынша олар әртүрлі жобаны ұсынады. Ол әлеуметтік жобаны да ұсынады, бизнес жобаны ұсынады. Ол шаштар ашуы мүмкін, ол жаңағы көлік жуатын орын ашуы мүмкін, кілем жуатын не ашуы мүмкін. Сондықтан оларға бизнес жоба да әлеуметтік жоба да шектеу жоқ. Ал нит категорияға кірмейтін жастар, олар кәдімгі жастар, студент жас болуы мүмкін, бай жас болуы мүмкін, бірде жұмыс жасайтын жас болуы мүмкін, олар осы әлсіз топтың проблемасын шешетін 16 бағыттың ішіне кіретін жобаны бізге ұсына алады. Бұл жерде жоба ашықтық мақсатында біз арнайы платформаны қазір іске қостық. Жас Project шызықса mangstov.kz дейтін сайт бар. Сол сайтқа кіресіз, өзіңіздің ұялы телефоныңыз арқылы тіркелесіз. Тіркелгеннен кейін сізге код келеді, сол код бойынша сіз сайтқа өтесіз, одан кейін осы жобаға өзіңіздің онлайн өтінімді толтырасыз, және әлеуметтік осал топқа жататын болсаңыз, соны растайтын құжатыңызды жүктейсіз, содан кейін ең соңғы барлығын толтырып болғаннан кейін ең соңында тіркеу номерін алу керек болады, ең соңында шығатын, соны сіз алсаңыз, сіз уже жобаға тіркелген болып есептелесіз. Содан кейін 10 тамыз күні бұл аяқталады, 18 жобаны іріктеу екі кезеңде жүреді. Біріншісі техникалық іріктеу деп аталады. Ол сайттың өзі және бізбен тапсырыс берушінің арасында кейбір жастардың құжаттарын қайталап жіберуіміз мүмкін, сіз мына справканы дұрыс алмағансыз деген сияқты. Содан кейін 18 тамыз күні жобаның қорытындысы шығады. Сол сайтқа хаттаманың негізінде. Ал жобаны осы жерде мынандай сұрақ туындауы мүмкін. Жобаны кім бағалайды деген сұрақ туындауы мүмкін. Бұрын дүниежүзілік банктің жобасы бойынша, бұрынғы жас проекттің жобасында ол рандом негізінде жүргізілген, себебі ол кезде жобаға өтінім өте көп болған. Осы жылғы жобаға өтінім көп болғанын көп болса да, біз жобаның өте сапалы жобалар іріктелінсін деп, біз арнайы гранттық конкурсты комиссия құрып жатырмыз. Ол жерде 20 азамат болады комиссияның құрамында. Оған арнайы осы мәслихат депутаттарын, жастар ұйымдарының басшыларын, үкіметтік емес ұйымдардың басшыларын, бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдерін кірістіреміз. Оларға арнайы сол платформаға кіру үшін доступ беріледі, және логин пароль беріледі. Ол өзінің жұмысында, кеңсесінде кіріп, оған келетін жобаны қарап, өзі бағалайды. 5 бағыт бойынша бағалайды. 5 критерий бар бізде жобаны бағалау. Содан кейін ол общий, ортақ бір единый бір платформаға бізге түседі. Сол жерден ең көп жоғары балл жинаған жобалар, 63 жобаға біз 1 миллион теңге грант береміз. Бірақ ескере кететін жайт, Жас Project жобасы тәжірибесінде, бұрынғы жүргізілген тәжірибесінде 1 миллион теңге қаржыны алып, қандай бір жобаны жүзеге асырмаған тәжірибе болғандықтан, біз осы жолғы Жас Project жобасында жеңіп алған жастарға өзінің жобаның өтінімінде көрсетілген қызметіне, яғни мысалға бір полиграфиялық орталықты ашуға ол жоба ұсынды дейік. Бір нит категорияда жұмыссыз жас. Оған мысалы принтер керек болуы мүмкін, қағаздар керек болуы мүмкін, кеңсені жалға алуы мүмкін. Сондай шығындардың барлығын біздің ұйым өтеп береді. Біз қаржыны төлеп береміз, бірақ іске асыратын, жүйеге асыратын сол жас. Немесе белгілі бір жұмыссыз жас осы жобаға қатысып, кандидаттар орталыққа шыққысы келетін болса, ол 1 миллион теңгенің ішін өзінің біліктілігін арттыруға, арнайы курсқа қатысуына болады. Оны біз оқытып береміз, ақшасын біз төлейміз, құралдарын біз сатып алып береміз, бірақ іске асыратын, жұмыс жүргізетін жас.
енді ол жас осыны жүргізу үшін өзінің біліктілігі жетпеу мүмкін деген сұрақ болған жағдайда бізде арнайы 20 ментор жұмыс жасайды. Ментор бұл тәлімгер деп аталады. Осы 63 жобаны әрбір менторға 3 жобадан беріледі. Олар 3 ай көлемінде осы жобаны сүймелдейді. Ал менторлар кімдер болады? Осы менторлар жастармен жұмыс жасап жүрген жастар болуы мүмкін, жастар ұйымдарының басшылары болуы мүмкін, эксперттер болуы мүмкін. Солар осы жобаның басында қалай жазылды өтінім, және соңына дейін қандай міндет қойылды, сол бойынша жобаны сүймелде отырады ғой. Былайша айтқан кезде кеңесшісі, бизнес кеңесшісі сияқты ментор. Оны біз өзіміз қаржы төлейміз менторларға. Олар осы 63 жобаның жаңа нәтижеге жету үшін бағыт-бағдар беріп, өзінің жаңағы қате жерлерін болса жөндеу мүмкін, немесе бір басқа бағыттарды ауыстыру керек болса соны сөйтіп жүзеге асыратын болады. Енді жалпы алдын ала бір болжам бар ма? Мысалға бұрынғы жылдармен салыстырғанда алғашқы рет осы жоба жүзеге асырылған кезде белсенділік қалай болды? Биылдың өзінде бір алдын ала бір талдау жасалды. Бізде алдын ала талдау жасалынды. Сұраныс көбіне қай? Сұраныс өте көп. Біз 7 шілдеден бастап осы жобаның қорытындысы шыққаннан кейін 11 шілде күні келісімшартқа отырдық министрлікпен және оператормен. Содан бері біз әлеуметтік желіде парақшамызды ашып жалпы түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз қазір. Инстаграм, Фейсбук әлеуметтік желілерінде күніне бізге 30-40 көлемінде жастар сұрақпен хабарласады. Бізде енді қазір өзіміздің аналитикалық анықтамамыз бойынша 500 өтінім түседі деген болжамымыз бар жалпы. 500-ден төмен болмауы керек, себебі бұл жоба бұрында жүргізілген, жастардың арасында өте танымал, біледі, таныс. Енді кішкене бұрынғы жылдарымен осы жылғы жобаның арасында айырмашылықтар бар. Бұрын мысалға стипендия төледі, қаржыны тіке үшінші тұлғаға аударды, а биыл стипендия төленбейді, қаржыны біз алып береміз жаңағы қажетті құралдарды. Сондай бір екі жақты, екі жобада айырмашылықтары бар. Бірақ жалпы жобаның негізгі идеясы, негізгі жаңа стратегиялық міндеті бірдей салыстыратын болсақ. Енді 500 өтінім түсетін шығар деген жоспардамыз. Бірақ әрине бізге әсіне грант комиссия қиындау болуы мүмкін. Енді 500-дің ішінен 63 жобаны іріктеу, бірақ енді нағыз тартысты бәсекелі облысқа ең қажетті жобалар іріктелініп алынып, осы жобаны жүзеге асырады деген сенімдеміз. Енді оның қорытындысы бойынша мүмкін бір республикалық деңгейде бір байқау өткізу, немесе жалпы осы былайша айтқанда мотивация, осы жастарға елікте осындай өз ісін бастап кетіп жатыр деп ондай бір болашақта үлкен шаралар өткізу мүмкін жоспарда? Әрине жоспарда бар. Біз 18 тамыз күні қорытындысын шығарғаннан кейін 42 айына дейін жастармен байланыс орнатамыз. Сол платформада олар өздерінің жеке кабинеттері ашылатын болады, құжаттарын жаңа қайттан жүктейтін құжаттарын жүктейтін болады. 42 айының 13-11 жұлдызында жастарды оқыту көзделеді. Екі күн ол жерде осы жобаны жалпы жүргізу бағыт-бағдарын, жобаның бюджеті, есепті қалай тапсырады, ментормен қалай жұмыс жасайды деген сияқты сол сұрақтар бойынша оқытамыз. Одан кейін қазіргі уақытта біздің өзіміздің күнтізбелік жоспарымыз бойынша қазан айының аяғында біз үздік тәжірибелер форумын өткіземіз. Ақтау қаласында осы 63 жобаның ішінен ең үздік деген жобаларды марапаттайтын боламыз. Ол жерде арнайы қонақтарымыз шақырамыз. Қазір жоспарда облыс әкімін шақыру, министрліктің өкілдерін шақыру, және бизнесті жүргізіп кеткен, белгілі бір деңгейге жеткен жаңағы тұлғаларды жастар үшін бір мотивациялық кездесу ретінде өткізу үшін үлкен форум жоспарлануда. Ол міндетті түрде болады қазан айының соңында. Сол жерде осы жобаның жеңімпаздарын марапаттап, және алдағы бағыттағы жобаларын қалай жүргізу үшін біз қазір енді жобалық офис бізде жұмыс жасап отыр Ақтау қаласында, соның командамен бірге ақылдасып отырмыз. Бір сондай бір кәсіпкерлермен, немесе жаңағы бір әлеуметтік жобаны жүзеге асырып жүрген үкіметтік емес ұйым басшыларымен бір мотивациялық бір кездесу өткізіп, және осы жоба сол күйінде тоқталып қалмау керек қой, бұл старттық бастамалық есеп береді. Яғни өзінің тиімділігін көрсетсе, ол жалғасын табу керек. Мысалға бір Нұржан есімді азамат бізден қаржы алды, оқыды, жобасын іске асырды. Жоба желтоқсан айында бітеді, ол келесі жылы қаңтар айында жобаны жауып тастамау керек қой, ол ары қарата дальше өзінің қызметін жүргізу керек қой. Белгілі бір ол тиімділігін көрсетпесе, ол жоба тоқтап қалуы мүмкін ғой. Иә, біз сол үшін тоқтап қалмауына біз жұмыс жасаймыз, біз әрекет етеміз. Біздің жобалық офисқа қойылып отырған міндет сол. Біз 63 жобаны жақсы бір жобаның деңгейіне жеткізу керекпіз. Олар сол жерде, сол өзінің ауданында, ауылында ары қарата кәсіпкерлік бағытқа қарай ауысып қаржы табу керек. А бастапқы 3 айда ол қызметін тегін көрсету керек. Ал 3 айдан кейін келесі жылдан бастап, қаңтардан бастап ол жаңа алған құрал жабдықтарды пайдаланып, өзіне қаржы тартып, сол әлеуметтік осал топтағы категориядан шығып кету керек қой. Ол белгілі бір өзінің кәсібін тауып, өзінің ортасын тауып, өзінің біліктілігін артып,
кәсібін ары қарата жүргізіп белгілі бір кәсіпкер болу керек. Біздің мақсатымыз жалпы сол. Түсінікті. Мұнда енді мынандай сұрақ. Жалпы мына қоғамдық бірлестіктер, үкіметтік емес ұйымдар, жалпы мына азаматтық институт деп айтамыз ғой. Олар көбіне көп жасыратын жоқ, саны барда сапасы жоқ, шеті жоқ, бәрі ашылып алған, бірақ оны жүзеге асыру, оны жүргізу қиындау, себебі көп жағдайда жаңағыдай кәсіпкерлер тарапынан немесе жаңағыдай жергілікті атқарушы органдар деп айтамыз, басқа да басқа, жалпы институттар тарапынан қолдау таппай жатады. Сіздердің қолдаушыларыңыз кімдер өзі? Біріншіден біздің осы аталған жобаны қолдаушыларымыз, мен сөздің басында айтқандай министрлік, ақпарат және қоғамдық даму министрлігі және азаматтық бастамаларды қолдау орталығы коммерциялық емес акционерлік қоғамы, бұл бізде оператор, оператор ретінде жүзеге асырылады және біздің ұйым. Өте жақсы сұрақ қойдыңыз. Азаматтық қоғамның ең дамушы күші мемлекет пен халықтың арасында көпір. Ол осы үкіметтік емес ұйымдар және бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдеріне жүктелген міндет қой. Біріншіден үкіметтік емес ұйымдар өте көп. Жастар ұйымдарда да, үкіметтік емес ұйымдарда оның өте көп болғаны да жақсы. Себебі ол бәсеке болады біріншіден. Және жобаны сапалы жүргізу үшін өзара үкіметтік емес ұйымдардың арасында бір талас болады. Бірақ енді әртүрлі қолдаудың тетіктері бар. Біз мысалға тек қана бұл мемлекеттік қолдау тетігін ғана алып отырмыз, біз гранттын алып отырмыз. Одан да басқа бөлек тетіктері бар. Біріншіден мысалға мемлекеттік емес шетелдік донорлар бар. Сол жақтан қаржы тартуларына болады. Арнайы бір әлеуметтік бағдарламаларға қатысуына болады. Мемлекеттік әлеуметтік тапсырыстар бар. Гранттар бар, шағын гранттар бар, 500 мың теңге, 300 мың теңгеден қазір өте көп ойнатылып жатыр осы азаматтық бастамаларды қолдау орталығынан. Одан қала берді, әлеуметтік кәсіпкерлік деген бізде қазір жаңа бір термин деп айтсақ болады, жаңа бір осы үкіметтік емес ұйымның ішінде бір механизм шықты, яғни бірлестіктің жұмысын жүргізетін әлеуметтік кәсіпкерлік. Ол осы осал топтағы азаматтар арқылы бір кәсіпті бастау. Мысалға бізде Астана қаласында өте жақсы тәжірибе бар. Жаңағы нашақорлықта және алкогольдік ішімдіктегі азамат жастарды белгілі бір ортаға қосады. Осындай бір үлкен бір грант ал дейтін ұйым жасайды осы жобаны, әлеуметтік кәсіпкерлікті. Сол жастарды оқытады, сол жерін ағаш өңдеу цехын жасап отыр, жиһаздар шығарып отыр. Және сол азаматтар келіп жұмыс жасайды сол жерден. Олардың уақыттарын, графиктерін ана кәсіпкер өзі жасап берген, кешкілік уақыттарда, ертесі күн деген сияқты. Және оның шығарған өнімдерін арнайы мемлекеттік органдар алып отыр да. Осы бір тәжірибені ескеру керек біз. Мысалға бұрын сотталып келген азаматтарға байланысты осындай әлеуметтік кәсіпкерлікті дамытуға болады. Студент жастардың бір мысалға 10 студент жастар әлеуметтік осал топта жағдайы жоқ жастарды біріктіріп бір тігін цехын ашуға болады. Оны тапсырыс беретін мысалға мемлекеттік органдар болуы мүмкін, мекемелер болуы мүмкін. Оларға барған уақытта сіз түсіндірсеңіз, біз әлеуметтік кәсіпкерміз десеңіз, олар міндетті түрде сіздің шығарған өнімдеріңізді алады да. Бұл мына Астана қаласында, басқа да өңірлерде, әлемдік тәжірибеде өте жақсы өзінің нәтижесін берген жоба, жалпы әлеуметтік кәсіпкерлік деген. Сондықтан біз қазір осы бағытқа қарай ауысуға жұмыстанып жатырмыз. Үкіметтік емес ұйым қалай өзінің жұмысын өз деңгейінде жүргізетін болса, ол ұйымды ашып қою бөлек, ұйымды жүргізу ол екі бөлек дүние. Ол ашып қою кез келген азаматтың қолынан келеді, ал ашқаннан кейін оның жұмысын жақсы жүргізетін болатын болса, меніңше, менің өзімнің жеке пікірім, қаржы тарту ол өте қиын шаруа емес. Сіз жақсы жұмыс жасасаңыз, сіздің осыған дейінгі жүргізген жобаларыңыз өте сапалы болатын болса, сізге тапсырыс берушінің және сіздің аудиторияңыздың, мысалы менің аудиториям жастарыма, жастар сізге көңілі толатын болса, онда сіз, менің өзімнің тәжірибемде бар, тапсырыс беруші бізге донор деп айтамыз, мысалға министрлік, компаниялар болуы мүмкін, олар сізге өздері шығып келесі жылы жоба сұрайды. Сондықтан бұл жерде үкіметтік емес ұйым алған жобаны өте сапалы жасау керек. Сонда мысалға бізге келетін донор ұйым ол келесі жылы сізге мына бағытқа түсіңізші, мына бағытқа түсіңізші деп, біздің тәжірибемізде, мен Түпқараған жастар қоғамдық бірлестігінің тәжірибесінде шетелдік компаниялар, мысалға Энко компаниясы, Теңізшевройл компаниясы, біз ең үлкен жобамыз Біріккен ұлттар ұйымының даму бағдарламасы деген жобаны жүзеге асырдық. Біз мына Түпқараған ауданында Қызылөзен ауылының теңіз жағалауын абаттандырып бердік осыдан 2016 жылы. Одан кейін біздің бірнеше әлеуметтік, жастар қатысты әлеуметтік жобаларымыз бар. Сондықтан ұйым белсенді болса, қандай да бір тренд дейді ғой, қазір сол трендке сәйкес жұмысты жүргізетін болса, онда тапсырыс беруші де, аудитория да барлығы сізге келеді. Тек белсенділікті ояту керек,
маған біреу беру керек деген принциппен айырылу керек. Сіз ұйымды ашқан уақытта жастар үшін аштыңыз ба? Сондықтан сіз жастар үшін әрекет ету керексіз. Енді мына жоба бойынша қандай бастамаларды ұсынуға құқылы жастар? Біріншіден өтінім беру жобаны 3 ай мерзімде жүргізіледі. Жоба жалпы 3 ай мерзімде жасалады. Өтінім беру 26-шы бүгінгі күннен басталып, тамыздың 10-на дейін аяқталады. Бізде 16 бағыт бар. Мен қысқаша айтып кетейін. Білім, ғылым, ақпарат, дене шынықтыру және спорт саласында мақсаттарға қол жеткізу, азаматтар денсаулығын сақтау, салауатты өмір салтын насихаттау, қоршаған ортаға қатысты жоба, жастар саясаты және балалар бастамаларын қолдау, отбасы демографиялық және гендерлік мәселелерді шешуге жәрдемдесу, халықтың әлеуметтік осал топтарын қолдау, жетім балаларға көмек, көпбалалы отбасыларға көмек, халықты жұмыспен қамтуды қамтамасыз ету, мәдениет пен өнерді дамыту, азаматтардың құқықтарын, заңды мүдделерін қолдау деген сияқты мемлекеттік қызмет көрсету сапасын мониторинг жүргізу, азаматтық қоғамды дамыту, міне біздің қазіргі айтқан тақырыбымыз, өмірлік қиын жағдайда жүрген отбасыға көмек көрсету, осындай бір 16 бағыт көрсетілген. Бұл министрлік пен оператор мен біздің арамыздағы келісімшарт есебінде жасақталған. Осы 16 бағыттағы өзінің жобасын ұсына алады. Жоба 3 ай жүргізіледі. Мен қатысатын жастарды айттым, қалай қатысу керектігін айттым. jasproject.maangistao.kz сайты арқылы қатыса алады. 4 категория, жаңа әлеуметтік осал топтағы немесе былай жас қатыса алады. Меніңше барлық жерде біздің ақпараттарымыз, жалпы жобаға қатысты ақпараттарымыз барлық жерде жазылған, көрсетілген. Біздің арнайы өзіміздің сайтымыз жұмыс жасап тұр. Біздің әлеуметтік желіде парақшамыз жұмыс жасап тұр. Жұмыс күндері таңертеңгі сағат 9-дан кешкі 6-ға дейін колл орталық жұмыс жасап тұр. Колл орталыққа звондап, осы жобаға қатысты өздерінің сұрақтарын қоюларына болады. Немесе өтінімді беру барысында техникалық, енді ол техниканың аты техника, сайт болғаннан ол платформа болғаннан жүктеме көп болуы мүмкін бір күнде. Сондықтан сондай бір уақыттарда осы колл орталыққа соғып, өзінің мәселесін шешуіне болады. Бізде түскі үзіліссіз арнайы оператор жұмыс жасап, қазір сұрақтарға жауап беріп жатыр. Кеңсе қай жерде орналасқан? Кеңсе Ақтау қаласы 6 шағын аудан, Арман жастар үйі, 2-ші қабат, 17-ші кабинетте отырмыз. Біздің жобалық өңірлік офисінің кеңсесінде арнайы заңгер жұмыс жасайды, жоба координатор жұмыс жасап жатыр, жоба аяқталғанға дейін, жобаның баспасөз хатшысы жұмыс жасап отыр, сол жерде колл-центрдің мамандары отыр, және біздің жобаны семейлеп отырған эксперттер дейміз ғой, жалпы осы сарапшыларымыз. Соларда сол жобаның офиспен ішінде бізбен байланыста. Кез келген жас жұмыс уақытында келіп, өзінің жобасына қатысты идеясы болса, бірақ өтінімді қалай толтыруды білмесе, мүмкін ол жастың толтыратын сайтқа кіретін техникалық құрылғылар болмауы мүмкін, оның барлығын біз береміз. Бізге келіп, офиске келіп, біздің жаңа іштегі заңгерге көмекке жүгінетін болса, біз міндетті түрде ол кісіге көмектесеміз. Жобалық өңірлік офистің де негізгі міндеті сол, осы жастардың жобаларын жүргізуге қолдау көрсету. Енді мынандай сұрақ. Мына сіздермен жастар арасында жаңа келісімшарт жасақталды ғой, мәселен ол жобаны жүзеге асыра алмай қалса, мысалы қайтарымсыз грантты ертең ол қайтаруға міндеттеле ме? Біріншіден жаңа айттым, жоба сайтпен қабылданғаннан кейін, қорытындысы шыққаннан кейін біз жобаға қатысушы жаспен біздің ұйым арасында арнайы келісімшарт болады. Келісімшарттың ішінде форс мажор дейтін бөлімде біз осыны арнайы кіргізетін боламыз. Яғни 1 миллион теңге қайтарымсыз грант есебінде беріледі. Алайда белгілі бір жобаны ұтып алған жас, жоба барысында құрылғылар сатып алғаннан кейін біз сатып алып берген құрылғыларды келесі бір тұлғаларға, үшінші тұлғаларға сатып жіберу, немесе жобаға алған құралдарды пайдаланбау, жобаның негізгі миссиясын орындамау сияқты нелер болатын болса, онда келісімшартта қандай бағыт көрсетіледі, сол бойынша жауап беру керек болады. Бізге тапсыру керек болады, немесе қаржысын қайтару керек болады. Немесе ол егер осы екі тарапқа келіспен жағдай болатын болса, онда соттың шешіміне біз жүгіну керек боламыз. Себебі оған дейін жеткізбейсің, бірақ енді жауапкершілікпен жақындау керек, және де тәуекелдің барында ұмытпау керек дейсің. Енді бұл жерде мысалға бір нәрсені ескеру керек. Форс-мажорлық обстоятельствоның, форс-мажор жағдайдың ішінде ол жаңағы жол апатына түсіп қалуы мүмкін, құдай сақтасын. Жобаға қатысқаннан кейін біз білмейміз ғой, ол азаматтың қандай жағдайға туындайтынын. Ол бір белгілі бір ауруға шалдығып қалуы мүмкін. Ондай жағдай болатын болса, біз мүмкіндік береміз келесі тұлғаға. Яғни өзінің інісіне, өзінің жаңа отбасындағы бір жақын туысына осы жобаны жақын жалғастыру үшін. Біз үшін де маңызды 63 жобаны іске асыруы, біз үшін де жауапкершілік. Бұл үкіметтің арнайы мемлекеттік бағдарламасы бойынша берілген қаражат. Бұл республикалық бюджеттен бөлінген қаражат. Біз республикалық бюджеттен біз алған ұйым ретінде
біз осы әрбір қаражаттың әрбір тиіне жауап береміз. Сондықтан ертең бізге де аудиторлық тексеріс келуі мүмкін. Ол ұйымға да баруы мүмкін. Яғни судында сұрауы бар демекші, ертең күні сұрауы бар. Сондықтан біздің де ол азаматтың алдында жауапкершілігіміз бар. Ол азаматтың біздің де алдымызда жауапкершілігі бар. Сондықтан екі жақты келісімін біз жобаны сәтті жүргізу керек біз деп есептейміз. Енді біз біріншіден түсіну керекпіз. Бұл жоба біздің өңірге келіп жатырған инвестиция, 63 жоба. 63 жас осы жобаны жақсы жүзеге асыратын болса, өзінің бір жаңа белесіне жететін болатын болса, онда біздің жақсы бір осы уақытқа дейін еңбегіміздің ақталғанын деп есептейміз. Бірақ біз осы жобамен ғана тоқталмаймыз, алдағы уақытта да осы бағыттағы жобаларды жүзеге асырғымыз келеді. Енді мынандай сұраққа қысқа жауап берсеңіз, мына 16 бағыт дедіңіз, 16 бағыттың ішінде мүмкін бізге керек емес, мүмкін ол жобалар бізде бұрыннан жүзеге асып жатқан, керісінше ол былайша айтқанда банкрот болып тұрған, мысалға да жүзеге аспай жатқан қажет емес жобалар бар ма ішінде? Ондай талдау жасадыңыз? Ондай талдау жасаған жоқпыз, бірақ ол жобаға... Вообще ол негізі келісілді ма? 16 жоба ма? 16 бағыт келісілді. Ол осы жобаны жүзеге асырудың бұрын, мысалға жаңа оператор ол арнайы өзінің зерттеуін жүргізеді, осы бағыттар керек па, керек емес па деген сияқты. Енді ол грант комиссияның, конкурстық комиссияның несіне өкілеттілігіне байланысты ғой. Ол жерде енді бүткіл біздің қоғамдағы барлық саланың өкілдері бар. Олар арнайы сараптап қарап, бізге қай жоба маңызды, қай жоба керек, қай жоба өте сапалы жазылған, қай жобаның бюджеті жақсы деген сияқты. Енді соған сәйкес сол жобаны беретін болады. Және бізде қосымша осы грант комиссияның өкілдерінен және жергілікті әкімдікпен біздің тарапымыздан бар мониторингтік топ болады. Жалпы осы жобаларды біз мониторинг жасап қарап отырамыз, тексеретін боламыз. Жергілікті жерде әкімдіктер қарайды, ауыл әкімдіктері қарайды. Қазіргі уақытта енді осы жобаны жалпы жүзеге асырады, мониторинг топ құрып жатыр. Енді ертең 63 жобаның ішінен жаңа жобаларды тексеріп қарап бақылап отыратын боламыз. Түсінікті. Нұрызбек, енді жас депутатсыз, замандастарыңызға айтарыңыз бар ма? Замандастарыма әрбір бізге беріп жатырған мүмкіндікті пайдалану керек. Әрине кім тәуекел етпейді, сол мақсатына жетпейді дейтін сөз бар ғой. Сондықтан тәуекел ету керек. Осындай қаржыларды, осы мемлекеттен беріп жатқан гранттарды, немесе әртүрлі бизнес идеялардағы жобалар бойынша стартап байқауларының барлығына қатысып, өзіңізді тәуекелге салып, біліктілігіңізді артып, біліміңізді артып, алдағы өзіңіздің өміріңіздің сәтті қалауына әрекет ету керек. Қазір бәрі әрекетке, бәрі қозғалысқа, бәсекеге қабілеттілік заман болғаннан кейін бәрі өзімізге байланысты. Өзіміздің білігіміз, өзіміздің жаңағы ойлау қабілетіміз, жалпы осыған дейінгі неміздің барлығы сәйкес келетін болса, онда біз жаңа Қазақстан жатырмыз, жаңа Қазақстанды, жаңа ортаны қалыптастыруға менше қатты қиындық болмайды деп ойлаймын. Сондықтан бәсекеге қабілетті болуға мен облыс жастарын шақырамын. Түсінікті. Наурызбек, рахмет. Жұмыстарыңызға жемісті болсын. Алдағы уақытта әлі талай осы студияда кездесіп, жүздесіп, талай сұхбаттасамыз деп ойлаймын. Енді не айтамыз, Маңғыстаудағы кәсіпкерлік дами берсін, әсіресе соның қатарын жастар көбейтсін, мына жобаларыңыз ұзағынан болсын, сәтін салсын, аман саулықта жүздесейік. Көрермен, осымен хабарымыз тәмам. Эфирде келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.